Қайырлы күн баршаңызға! Сіздермен Ғалия Нұрали. Бүгін сіздермен өте дәмді әрі пайдалы қызылша салатын дайындайтын боламыз. Салатымызға керек заттар: бізде қайнатылған қызылша, қаймақ, сарымсақ және грек жаңғағы. Ең алдымен қайнатылған қызылшамызды үккіштен өткізіп аламыз. Сарымсақ пен грек жаңғағын мини теркадан өткізіп аламыз. Құрамы өте қарапайым болғанымен, дәрумендерге өте бай салатты үйде жасап көруге кеңес беремін. Барлық керекті заттарды үккіштен өткізіп алдым. Соңында қаймағымызды салып, жақсылап араластырып шығамыз. Рецепттерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаймыз. Барлықтарыңызға ас болсын!